Әр жаңа жыл сайын бала атаулы ғажайып сыйқырдың боларын күтеді. Дәл сондай бүлдіршіндердің қатарында жаңа жылды аурухана қабырғасында қарсы алатын балалар да бар. Мереке қарсаңында Торпедо хоккей клубының ойыншылары мен кассын қызметкерлер бірлесіп жаңа жылдан жақсылық күткен кішкентай науқастарға сыйлықтар табыстап қайтты. Жаңа жыл ғажайыптар мен сиқырға толы, сыйлықтар беріліп, игілік жасалатын ерекше кезең. Мереке әсіресе балалар үшін өте маңызды. Жаңа жылды өз отбасымен қарсы алуға мүмкіндігі болмағандарға біздің басты жеңістеріміз балаларға акциясы үлкен қуаныш сыйлады. Дәстүрлі шара облыстық ана мен бала орталығында қатарынан 4-ші жыл өткізіліп келеді. Жанкүйерлер 90 айындағы хоккей командасының ойындарына ойыншықтар әкеліп, соңғы сиренадан кейін оларды мұзға лақтырды. Өткен жылы біз пандемия салдарынан алдымызда не күтіп тұрғанын түсінбедік. Содан болар мерекелік көңіл күйде болмаған. Биыл біз пандемияның беті қайтқанын көріп отырмыз. Ауырғандар саны біршама азаюда. Бұл да вакцинаның тиімділігі. Осындай қуаныштарға орай дәстүрлі акциямызды жандандырудың реті келді. Көңіл күйде керемет. Ал безендіру жұмыстарына атсалысу ерекше сезім сыйлайды. Бір ай бойы қайырымды қала тұрғындары арасынан орталыққа ойыншықтар жиналған. Аталған акцияға қатысушылар жаңа жыл түнде тамшыдай болсын жақсылық жасау аса маңызды деп біледі. Біздің ойымызша жаңа жылда ауруханада қарсы алып үйінде бола алмайтын балалар үшін тосын сый жасау өте маңызды. Біз жанкүйерлерімізге алғысымызды білдіреміз. Олар ойынға келіп, ойыннан кейін ойыншықтарды мұзға лақтырды. Қанша дегенмен мұның бәрі міндетті түрде балаларға қуаныш сыйлайды. Мереке қарсаңында олар осында. Балаларға назар аударып жатқанына көп рахмет. Ертегі әлемінде барлық армандар әрқашан орындалады. Дәл осындай сәттер балалар үшін бақыт пен қуаныш сыйлайды. Бүлдіршіндердің күлкісі көп нәрсеге тұрарлық. 2-ші жыл қатарынан акцияны блогерлер де қолдап келеді. Олар сыйлықтар жинауға көмектесіп, балаларға нағыз жаңа жылдық әсер сыйлайды. Мұндай игі шаралар адамдарға позитив сыйлайды, жаңа жылды көңіл күйді көтереді. Әрбір адам жаңа жылда өз кереметін жасай алатынын түсінеді. Ана мен бала орталығының 300-ге жуық емделушісі жаңа жылдық сыйлыққа ие болды. Бұл мерекенің ерекше есте қалары сөзсіз. Назерда Карина Мұрадова, Ерсайын Сәттібаев, Алтай ақпарат.